мына төртінші, екінші, үшінші есепте тура солай шығарылады. Бірінші есеп сияқты барлығы 2, 3, 4. Мына көре салсақ, мысалы 2-ні түбір астына енгізсек 2 куб болады. Өйткені 2 квадрат көбейтілген 2 бізге 2 кубты береді. Сосын мына жерде тура солай x квадрат түбір астында x кубты береді. Сондықтан азайтылған x куб дейміз. Бөлінген астында тура солай көшіріп аламыз. 2x қосылған x тең. Мына жерде енді кубтардың алымы болады. Түбір асты 2 азайтылған түбір асты x бірінші жақша, екінші жақша түбір асты 2-нің квадраты қосылған түбір асты 2 көбейтілген x қосылған түбір асты x-тің квадраты. Сосын астында бізде 2 қосылған 2x түбір астында қосылған x. Енді мына байқасаңдар, бірдей. Мына 2-нің квадраты ол түбір астынан 4 түбір астынан 2 қосылған 2x болады түбір астында, қосылған x квадрат түбір астынан ол x болып шығады. Яғни мына жақшамыз бізде былай болады да, мынамен ол қысқарылады. Сонда 2 түбір астынан минус түбір асты x болады жауабы. Мысалы, мына 5-ші есепті қарайық. 2 түбір астында 10 азайтылған 5 бөлінген 4 минус түбір астында 10 тең. Бұл жерде 2 түбір астынан 10-да жалпы 2-ні бізде түбір астына енгізейік квадрат деп, сосын 2 көбейтілген түбір асты 5 деп 10-да былай жүктей жіберейік. Азайтылған түбір асты 5-тің квадраты деп жазамыз. Минус 4-ті түбір асты 16 деп жазайық. Минус түбір асты 10 деп көшіреміз мына жағында. Түбір асты мына жақта енді түбір асты 2 көбейтілген 2, 8 болады бізде. Түбір асты 8 көбейтілген түбір асты 5 минус түбір асты 5-тің квадраты бөлінген. Мына жерде 16-ны біздер түбір асты 8 көбейтілген түбір асты 2 деп бөлейік. Минус түбір асты 10-ды түбір асты 5 көбейтілген түбір асты 2 деп бөлейік. Енді алымында түбір асты 5-ті жақшаның сыртына шығарайық. Жақшаның ішінде түбір асты 8 азайтылған түбір асты 5 болады. Ал бөлімінде түбір асты 2-ні шығарсақ, ішінде жақшаның түбір асты 8 азайтылған түбір асты 5 болады. Екеуі қысқарады. Сонда ортақ түбірдің астында түбір асты 2-ден 5 немесе түбір асты 2,5 болады. 7-ші есепті шығарып көрейік. Түбір асты 70-ті 1-ден түбір асты 35 көбейтілген түбір асты 2 деп жазайық. Түбір асты 30-да түбір асты 15 көбейтілген түбір асты 2 деп жазайық. Бөлінген түбір асты 35 минус түбір асты 15 тең. Енді түбір асты 2-ні жақшаның сыртына шығарамыз, ортақ көбейткішті. Жақшаның ішінде түбір асты 35 минус түбір асты 15 бөлінген түбір асты 35 минус түбір асты 15 қысқарады, түбір асты 2 болады жауап. Қалған есептерде осылай шығады. 8-ші есеп 5-ші есепке ұқсап шығарылады. 6-ші есепте 5-ші есепке, 9-ші есепте солай болады. Бөлшектің бөліміндегі иррационалдықтан құтылу. Ең бастысы бізде мысалы бірінші есепті қарайық. Қазір мына жерде иррационалдықтан құтылу үнемі біздер осы бөлшекті көбейтумен шығамыз. Яғни біздер бөліміне қараймыз. Бөлімінде бізде түбір асты x және түбір асты y, бірақ қосу бөлшегіне көбейтеміз. Яғни түбір асты x азайтылған түбір асты y болса, бөлімінде біздер түбір асты x қосылған түбір асты y өрнегіне көбейтеміз және бөлеміз. Алымы және бөлімі бізде бірдей болады. Иррационалдықтан құтылу деген сөз біздер соңында қазір жауабымызда шыққан бөлшек бөлімінде түбір
саны түбір, өрнегі болмау керек, өрнекте түбір болмау керек. Сол үшін біздер осындай амал жасаймыз. Тең бөлшек. Енді бұл жерде қысқаша көбейту формуласы квадраттардың алымы болады. Соған әдейі турладық біздер. Минус болса плюс болады. Яғни мына жерде плюс болса, мына жерде минус және минусқа көбейтетін. Не үшін бұған көбейтіп жатырмыз? Себебі біздер білеміз, кез келген сан, кез келген өрнекті біздер бірдей санға бөліп көбейте аламыз. X пен X қысқарса, қайтадан аның өзі аламыз. Яғни бұл жерде ешқандай өзгеріс жоқ. Тек қана өрнектің түрі өзгереді. Түбір асты X азайтылған түбір асты Y, түбір асты X қосылған түбір асты Y. Ал бөлімінде бізде X-ті түбір асты X квадрат деп жазайық. Мына жақта XY қосылған түбір асты Y деп жазайық. Біріншісінде, екіншісінде мынаны көбейтеміз енді. Түбір асты X қосылған түбір асты Y деп жақшаға аламыз. Енді байқасаңдар, алымында ол формула X куб азайтылған түбір асты X куб азайтылған түбір асты Y куб болады, бөлінген. Ал бөлімінде квадраттары болады. Тең. Бөлімінде бізде енді X азайтылған Y болады, себебі квадраттар түбірді жояды. Ал бөлімде осылай қалады. Түбір асты X куб минус түбір асты Y куб деп. Болды, міне бөлімінде бізде иррационал сан жоқ, иррационалдықтан құтылдық. Мына жерде екінші есепте де мысалы тура солаймен көбейтесіздер. 3 азайтылған түбір астаға және 3 азайтылған түбір астаға, сосын тура солай кетеді. Мына жерде де солай көбейтеміз. 1 қосылған 2 түбір асты X, 1 қосылған 2 түбір асты X-ке. Тең. Бөлімінде бізде 1 квадрат минус 2 түбір асты X-тің квадраты болады. Ал алымында бізде формула тағы да. Яғни кубтардың қосындысы болады. 1 куб минус 2 түбір асты X куб болады. 1 минус 2-ның кубы 8, X куб түбір астында қалады. Сосын бөлімде 1-дің кубы 1, 2-ның квадраттасақ, ол 4 болады. Сосын X түбір астынан квадрат, ол жай X болады. Міне құтылдық. Так, иррационалдықтан құтылу үшін, мысалы, мына 5-ші есеп енді оңай. Себебі бізде мұнда тек қана бір түбір, ондай кезде тек қана түбір асты Y көбейтеміз және бөлеміз. Сонда бізде бөлімінде түбір асты Y көбейтсек, бұл түбір асты Y квадрат, ал түбір асты Y квадрат жай Y болып шығады. Ал мұнда түбір асты XY болады. Азайтылған түбір асты Y-ті түбір асты Y-ге көбейтсек, ол жай Y болады. Бұл жерде оңай. Көбейту мына жерде де тек түбір B ғана тұр, сондықтан түбір асты B-ға көбейтеміз, түбір асты B-ға бөлеміз. Тең. Енді түбір асты B-ны A-ға көбейтсек, A түбір асты B болады. Түбір асты B мен түбір асты B-ны көбейтсек, қосылған енді B квадрат түбір астында, бөлінген. Мұнда түбір асты B мен B-ны көбейтсек, түбір астында B квадрат болады бұлда. Ары қарай A түбір асты B қосылған жай B болады. Бөлінген A, B болады. Себебі түбір астында B квадратты бұл жай B. Міне құтылдық. A, B болды бөлімінде. Мысалы, 10-ші есепті қарайық. Бұл жерде енді бізде былай болады. Көшіріп алайық. 3 қосылғыш бар бұл жерде. Сондықтан біздер мысалы қазір 2 минус дейміз да, жақшаның ішінде мұна екеуін тұтас бір A деп аламыз, мұнда B деп қарастырамыз қосылғыштарды. Сондықтан 2, 3 түбір астында плюс 1 деп. Енді бұны жақша қыламыз қазір мені. Жақша қылсақ. 2 қосу
түбір асты 3 қосылған 1, 2 азайту түбір асты 3 қосылған 1 болады. Немесе былай да қарастырсақ болады, енді оны өзімізге ыңғайлап. Мысалы, қазір теңдеймізді былай жазылайық. 1 қосылған түбір асты 2 қосылған түбір асты 3 деп көшіріп алайық. Сосын оны көбейтеміз. 1 қосылған түбір асты 2 дейміз да. Азайтылған түбір асты 3. Сосын 1 қосылған түбір асты 2 азайтылған түбір асты 3 деп. Мына қосылыштарын орнына ауыстырғанмен қосын мәні өзгермейді, сондықтан біздер ауыстыра салдық. Енді мына жерде мынау бізде А ретінде қарастырылады, мынау Б ретінде қарастырылады. А плюс Б міне, сосын А минус Б. Квадраттардың алымына келтірдік, яғни біздер міне тура сол өрнекке көбейттік, тура сол өрнекке бөлдік. Алдын қалай істедік, мына есеп тура сол. Енді бөлімінде 1 қосылған түбір асты 2 азайтылған түбір асты 3 бөлінген, ал мына жерде 1 қосылған түбір асты 2-ның квадраты. Квадраттардың алымы деп айттық жаңа. Сосын түбір асты 3-ның квадраты тең. Мына жақта өзгермейді, солай қалады. Бөлінген. Мына жерде формула А плюс Б-ның квадраты. Квадраттың қосындысы 1 квадрат плюс 2 түбір асты 2 қосылған 2-ның квадраты. Азайтылған 3 болады. Себебі түбір асты 3 квадрат 3 бізде тең. Алымында солай қалады. Бөлімінде 1 квадрат 1 болады, 2-ның квадраты 4. Тәлімі көшіреміз. Азайтылған 3 тең. Үстінде солай қалады. 1-ге 4 қоссақ 5, 5-тен 2 алсақ 2 болады. Сонда 2 түбір астынан 2 қосылған 2 болады. Бұл жерде біздер әлі құтылған жоқпыз. Иррационалдықтан түбір 2 әлі бар бізде. Сондықтан оны тағы да біздер көбейтеміз. 2 түбір асты 2 азайтылған 2-ге, 2 түбір асты 2 азайтылған 2-ге. Бөлімінде алымында бізде 1 қосылған түбір асты 2 түбір асты 3. Бізде минус еді мына жерде, минус болады мына жерде. Түбір асты 3 и көбейтілген 2 түбір асты 2 азайтылған 2 деп жаза саламыз. Мына жерде 2 түбір асты 2-ның квадраты, сосын азайтылған 2-ның квадраты. Қысқаша көбейту формуласын тағы да қолданып отырмыз мына жерде. Мына жерде енді жаңа 2-ні шығара салайық. Түбір асты 2 азайтылған 1 болады. Бөлінген 2-ның квадраты 4, түбір асты 2-ның квадраты 2. 2-ның квадраты көбейтілген 2 минус 4 болады. Тең. 1 қосылған түбір асты 2 минус түбір асты 3. Сосын түбір асты 2 минус 1. Мына жақта 2. Мына 2-ның алдына шығарып жібердік. 8 мына жерде 4. 8-ден 4 азайтсақ 2, мынаны қысқартайық, 1 болады 2. Болды, осы жауап бізде. Яғни түбір асты 2 минус 1, сосын 1 қосылған түбір асты 2 минус түбір асты 3 бөлінген 2. Міне иррационалдықтан құтылдық, бөлімінде 2 бізде. Қалған есептерде осылай шығаратын 11. Немесе 12 мына жерде түбір асты x азайтылған түбір асты 3-ге көбейтесіңдер. Үстінде 2 жақша болады. Астында түбір асты x-тің квадраты азайтылған түбір асты 3-тің квадраты. Ол бізде x азайтылған 3 болады. Үстінде 2 жақшаны көшіресіңдер. Бөлімінде түбір жоқ бізде. Болды.